Шуақты күндер ата мен келіннің, әке мен баланың, ұлт пен ұрпақ арасындағы берік қатынасты көрсете білген көркем туынды. Кітапта өр мінезді тұлғаның қайталанбас кісілік қасиеттері мен бекзат болмысы, ұрпақтар сабақтастығы мен отбасының игі дәстүрлері, жөн жоралғылары шебер суреттелген. Шығарманы оқыған әрбір жан Бауыржан Момышұлының парасатты пайымы мен тұшымды ойларынан, өнегелі сөздерінен үлкен сабақ алары сөзсіз дейді ұйымдастырушылар. Зейнеп Ахметова келін болып түскен кезде атасын көрмегенде, кейіннен атасы келген уақыттан бастап жазады ғой, кәдімгі күнделік эссе сияқты қылдырып. Осы жердегі атасы мен екеуінің қарым-қатынасы, ішкі арпалысы, кәдімгі отбасылық құндылықты, соның ішінде ұлттық құндылықты ененің аузынан естіген бөлекте, атаның аузынан естіген бөлек. Осы жердегі атаның бір Бауыржан Момышұлының батыр кейпінен бір әке, бір қадірлі қайната кейпіне енеді. Осы шығармада біз оны басқа қырынан танимыз. Сондықтан осы отбасылық құндылықтарды, ұлттық құндылықтарды дәріптеу мақсатында біз бүгін студенттермен осы тақырыпта шуақты күндерді тарқататын боламыз. Зейнеп Ахметова текті келін, оның шығармасы өмір мектебі, әсіресе қазақ қыздар үшін үлкен өнеге дейді гуманитарлық колледж оқытушысы Ләззат Балғазиева. Болашақ педагогтарды тәрбиелеп отырған қара шаңырақ даналықты осындай тағылымды туындылар арқылы сіңіру маңызды деп санайды. Жалпы бұл кітап біздің болашақ ана дейміз, қыздарымызға берер үлкен мол. Себебі бұл кітаптың мазмұнында қазақ әйелдерінің отбасында қандай болу керектігі және жалпы қыз баланың бойында қандай қасиеттер болатындығы туралы жақсы мәлімдеген. Мен кейде ойлаймын, осы шығарманы оқып отырып, біз осы жақында Бауыржан Момышұлының Шұхания повесін талдадық. Бұл Шұхания повесінде осы біздің салтымыз, дәстүріміз, жалпы қазақтың ұлттық құндылықтары жақсы суреттелген. Мен ойлаймын, Зейнеп Ахметова осы өзінің қайнатасы Бауыржан Момышұлының бізге қалдырып кеткен мұрасын болашаққа, ұрпақтарға тәрбие ретінде жалғастырушы деп ойлаймын. Бұдан бөлек тәрбие құралы ретінде Сара Мыңжасарованың әйел бақыты, Тахауи Ахтановтың шырағың сөнбесін шығармалары да таңдап алынған. Айта кетейік, биыл елімізде отбасылық жанжал санаты бойынша 90 мыңнан астам өтініш түскен. Оның тең жартысы арыз шағымын қайтарып алған. Ал облыста тұрмыстық зорлық-зомбылық дерегі бойынша полиция 3 мыңға тарта қоңырау қабылдаған. 3 қылмыстық іс тіркелді, жұбайының қолынан бір әйел ажал құшты. Гүлдан Абайқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.